Атырау университетінде Зейін Атырау ерекше балаларды дамыту орталығының 6 жылдығына арналған «Инклюзия бұл бірлескен жауапкершілік» атты облыстық форум өтті. Форумның мақсаты инклюзивті білім берудің маңызын арттыру екенін Зейін Атырау орталығының басшысы Ануар Бегіспай жеткізді. Досмұхамед атындағы Атырау университетімен бірлесе отыра, инклюзия бұл бірлескен жауапкершілік тақырыбындағы облыстық форумды өткізіп жатырық. Бұл жерде бірнеше осы ерекше балалармен тікелей жұмыс жасайтын ПМПК-ның басшылары, және де невропатолог өзінің жеке клиникасы бар, және де одан бөлек осы университеттің аға ұстазы, логопед, психологтар. Біздің Зейін Атыраудың өзінде күніге 70-80-ге жуық ерекше балалар дамытылады. Сонымен қатар Зейін Атырау орталығында 70-тен астам ерекше бала білім алып, қолдау көруде. Бүгінде Атырау облысында 5737 бала инклюзивті біліммен қамтылған, ал 19 арнайы мекеме жұмыс істейді.